Биыл қылмыстық кодекске қинау үшін деген жаңа бап енгізілді. Ол құқық қорғаушының қылмыскерлерден жауап алғанда жасаған қылмысын мойындату үшін заңсыз әрекеттерге баруының алдын алады. Жаңашылдық өз нәтижесін беріп отыр. Мәселен, осыдан 2 жыл бұрын ұрлық жасады деген күдікпен павлодарлық тұрғын бірге тұрып жатқан әйелімен ішкі істер бөліміне жеткізіледі. Алайда қылмыскер ұрлыққа жалғыз өз барғанын айтады. Оның сөзіне сенбеген полиция қызметкерлері кісендеулі күдіктіні үздіксіз ұрып соғады. Олардың діттегені сауалға өздеріне қолайлы жауап алу. Жылдың басында қызметкерлерге қатысты айып үкімі шығарылды. 5 февраля 2011 года судом номер 2 провозглашен приговор в отношении 2011 жылдың 25 ақпанында Павлодар қалалық ішкі істер басқармасының үш қызметкеріне сот үкімі шығарылды. Осыған сәйкес олар Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 308 бабы 4 бөлімінің А және Б пункттері бойынша кінәлі деп танылды. Үш қызметкердің екеуі 4 жылға, біреуі 3 жылға бас бостандығынан айырылды. Енді олардың мүлкі тәркіленіп, мемлекеттік қызметтен аластатылады. Сотталғандар сондай-ақ әскери шендерінен айырылды. Шығарылған үкім әлі заңды күшіне енген жоқ.